Қазақтың төлебие, ақылдың тілегіге, тоғыз жолдың торабы шырайлы шу өңірінде республикалық дүбірлі айтыс өтті. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиылған 14 ақын аламанда бақ сынады. Өнерпаздар Қазақтың төбе биінің өнегесіне жыр қосты. Ойдың тұнығын, сөздің шымырын терген айтыс туралы келесі сюжеттен көріңіз. Жыр бәйгесінде бұл күні республикамызға белгілі сөз додасының үздіктері қатысты. Дидар Қамиев, Нұрмат Мансұр, Рауан Қайдар сынды ақындар жырдан шашу шашып, шулық көрермендерге әсерлі айтыс сыйлады. Болмасаңда оқсап бақ деп жырлап кеткен ұлы Абайдың сөзінен обал болды. Бабаларға оқсаймын деп ниет айтсам, балалар күледі мұн заман болды ғой. Аламан айтыста қиыннан қиыстырып суырла сөз саптап жүрген жамбылдық жас ақындарда төбе көрсетті. Сөз додасында әділқазылардың ортақ шешімімен жамбылдық Алина Айдарала бас жүлдені иеленді. Ал бірінші орынды оралдық Мұрадым қанжығалады. Екінші орынның төрінен жерлесіміз Шулы Ғабидес Дәулет пен алматылық Нұрзат Қару көрінсе, жамбылдық Дархан Әбдіманат пен Жол ауданының айтыскері Қанат Мырзахан үздік үштікті түйіндеді. Ал азул айтыскер қарағандылық Дидар Қамиевке арнайы жүлде бұйырды. Сонымен бірге өзге де айтыскерлерге арнайы ынталандыру сыйлықтары берілді. Шудағы айтыс өз биігінде өтті. Алланың қалауымен, халықтың қолдауымен бас жүлде бұйырған екен. Барша ұйымдастырушыларға Шу облысының әкімдігіне барлығына алғысымды білдіремін. Амандықта жүздесейік. Дәурен Доғдырбай, Айқын Ақпарат, Шу ауданынан.